Бүгін Нұротан партиясының өзіндік ақыл-ой фабрикасы жұмысын бастады. Әлемдік тәжірибені негізге ала отыра түйткілдердің түйінін тарқатуға бағытталған саяси талдау және стратегиялық зерттеулер орталығы жұртшылыққа жан-жақты таныстырылды. Жаһандағы жағымсыз жайттардың алдын алып, түрлі бағытта талдау жүргізуге бейімделген орталықта 30-дан астам сарапшы жұмыс істейді. Демек, бұдан былай мемлекеттік және саяси бағдарламалардың жүзеге асуымен қатар партиялық жүйенің дамуы мен өңірдегі ахуалдар жіті қадағаланып отырмақ. Ол үшін түрлі ғылым докторлары тынымсыз тер төгуге дайын. Біз әлемнің дамыған елдеріндегі ең жетекші партиялардың аналитикалық құрылымдарының жұмысын саралай келіп, сіздердің назарларыңызға жаңа орталықтың ашылғандығын қуанышпен хабарлаймыз. Бұл орталық елбасымыз ұсынған қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси стратегиялық бағытын талдамалық жағынан қамтамасыз ететін болады. Ресми директорге сүйенсек, бүгінде әлем елдерінде 6,5 мыңнан аса осы тақылеттес талдау орталықтары бар. Мұнай бағасынан бастап әлеуметтік мәселеге дейін қамтылатын орталыққа шетелден білім алған жастар жаппай тартылған. Қазір қарасаңыздар, ғаламтор бар, бәрі бар, балалар, жастардың барлығы бәрі білікті, білмейтін жер жоқ. Бірақ соның ішінде келіп сараптым, не қандай, не қоғам не ойлап отыр, жастар не ойлап отыр, зейнеткерлер жағдайы қалай екен, ауылда қалай, өндірісте қалай, соны жан жақты оны қарап отырып, мына кабинетті шеше алмайсыздар. Оған арнайы зерттеу орындар керек, партияның жұмысын соған байланыстыру керек. Америка не болады, ертең Европа не болады? Ол бұрын айдаладағы нәрсе деп есептелетін. Қазір мысалы тікелей бізге қатысы бар. Сол себептен бұл орталыққа мынау жас мамандар, шетелден оқып келген мықты мамандар тартқаны ол да өте дұрыс деп есептеймін. Әр тілде сөйлеп, мысалы сол мемлекеттерде қандай жаңалық, қандай өзгерістер болады және ертең бізге ол қалай әсер етуі мүмкін? Ертең сол мұнайдың бағасының өзгеріске әкеліп соқтырмай ма? Оның бәрін зерттеуіміз керек.